Қайырлы күн балалар, бүгін сендермен 3-ші сынып 46-шы сабақты өтетін боламыз. Сабақтың тақырыбы санның бөлігін табу және бөлігі бойынша санды табу. Бірінші тапсырмада А нұсқасында 4 бірдей жолақ дайында. Жолақты бүктеу арқылы төменде көрсетілген бөліктерді өсу ретімен жаз деп тұр. Бұл жерде бірінші суретке қарайтын болсақ, сызбамыз 2 бөлікке бөлінген, сонда оны 2-ден 1 деп жазсақ болады. Келесі суретімізде 1, 2, 3 бөлікке бөлінген, оны 3-ден 1 деп жазамыз. Келесі суретіміз 1, 2, 3, 4 бөлікке бөлінген, оны 4-ден 1 деп жазамыз. Келесі суретіміз 1, 2, 3, 4, 5, 6 бөлікке бөлінген, оны 6-дан 1 деп жазамыз. Келесі А нұсқасында сөйлемдерді толықтыр. Бөлік саны көп болған сайын әр бөлік соншаға аз болады. Келесі 2 санның бөлігін табу үшін осы санды берілген бөлік санына бөлу қажет. Біріншісі аз болды, келесі бөлу қажет болды. Үшіншісі бөлігі бойынша санды табу үшін бөлікке сәйкес санды көбейту қажет. Келесі тапсырма, есептерді шығар. А нұсқасына қарайтын болсақ, саябаққа 9 ағаш көшеті отырғызылды. Бұл барлық көшеттің 3-тен 1 бөлігі. Барлығы қанша көшет отырғызылуы қажет деп тұр. Яғни бізге берілген 9 көшет ол 3-тен 1 бөлігі деп тұр. Барлығын табатын болсақ, 9-ды 3-ке көбейтіп бөлеміз 1-ге. Сонда жауабы барлығы 27 көшет отырғызылды. Келесі А нұсқасында саябаққа 27 көшет отырғызылды. Оның 3-тен 1 бөлігі терек. Қанша терек отырғызылды деп тұр. Яғни жалпы бізде 27 көшет бар, оның 3-тен 1 бөлігі терек болып тұр. Біз ол қанша санға тең екенін табуымыз керек. Ол үшін біз 27-ні 3-ке көбейтіп, алымы 1-ге тең, сондықтан да 1-ге көбейтеміз, жауап 9 болады. Жауабы 9 терек отырғызылды. Келесі 3-ші тапсырма есепте деп тұр. Яғни біріншісіне қарайтын болсақ, 20-ның 4-тен 1 бөлігін табуымыз керек. Яғни 20-ның 4-тен 1 бөлігін табатын болсақ, 20-ны 4-ке бөліп, оны көбейтеміз 1-ге, яғни 5-ке тең болады. Келесі 18-дің 2-ден 1 бөлігі. 2-ден 1 бөлік деген жартысы, сонда 18-ді 2-ке бөліп, 1-ге көбейтетін болсақ, 9-ға тең болады. Келесі 3-шісі 6, бұл қандай санның 3-тен 1 бөлігі. Яғни біз 6-ны 3-ке көбейтеміз, сонда 18 санының 3-тен 1 бөлігіне тең. Келесі 4-шісі 7, бұл қанша санның ширегі деп тұр. Ширегі деген 4-тен 1 бөлігі, сондықтан да 7-ні 4-ке көбейтетін болсақ, 28, яғни 7 28 санының ширегі. Келесі 5-ші 27-ның 3-тен 1 бөлігі, яғни 27-ні 3-ке бөліп, 1-ге көбейтетін болсақ, 9 санының 3-тен 1 бөлігі екен. Келесі 36-ның 4-тен 1 бөлігі. 36-ны 4-ке бөліп, 1-ге көбейтетін болсақ, 9-ға тең, яғни 36-ның 4-тен 1 бөлігі 9-ға тең екен. Келесі 9 бұл қандай санның жартысы деп тұр. Яғни 9 жартысы деген ол 2-ден 1 бөлік деген сөз білдіреді. Сонда 9-ды 2-ке көбейтетін болсақ, 18, яғни 9 18 санының жартысы. 7-ші бұл. 8-ші 15 бұл қандай санның 3-тен 1 бөлігі. 15-ті 3-ке көбейтіп бөлеміз 1-ге, сонда ол 15-ке тең. Сонда 15 бұл 15. Сонда 5 15 санының 3-тен 1 бөлігіне тең екен. Келесі 4-ші тапсырма, бірінші есепте берілген 45-тің 5-тен 1 бөлігі деп. Яғни 45-ті 5-ке бөліп, алымы 1, оны 1-ге көбейтеміз, сонда 9-ға тең. Келесі 48-дің 6-дан 1 бөлігі, яғни 48 6-ға бөліп, оны 1-ге көбейтетін болсақ, яғни 8-ге тең. Келесі 10 сантиметр болғанша санның жартысы. Жартысы деген 2-ден 1 бөлік. Яғни 10-ды жартысы болғандықтан 10-ды 2-ке көбейтеміз, сонда 10 20 санының жартысы болады екен. Келесі 3 сантиметр болу қанша санның ширегі деп тұр. Ширегі дегеніміз 4-тен 1 бөлік деп те айтуға болады. Сонда 3-ті бөлімдегі санға көбейтеміз, 12-ке тең, сол бұл 12 санның ширегі, яғни 3 сантиметр бұл 12 санының ширегі болып тұр. Келесі 5-ші тапсырма, А нұсқасында кітапханадағы 54 кітап жөндеуді қажет етті. Кітаптардың 6-дан 1 бөлігі жөнделді. Қанша кітап жөнделді? Яғни барлық кітап бізде 54 кітап болып тұр. Осы 54 кітаптың 6-дан 1 бөлігі ғана
6-дан 1 бөлігі ғана жөнделді деп тұр. Сонда 54 кітаптың 6-дан 1 бөлігі қанша кітап, соны табуымыз керек. Біз ол үшін 54-ті бөлеміз 6-ға, ал мында 1 тұрғандықтан оны 1-ге көбейтеміз. Сонда жауабы 9 кітап жөнделді. Келесі А нұсқасында сенбілікке 20 оқушы келді. Олардың жартысы 3-ші сынып оқушылары. Сенбілікке қанша 3-ші сынып оқушылары келді деп тұр. Жалпы сенбілікке 20 оқушы келген, олардың жартысы қанша оқушы екенін табуымыз керек. Жартысы дегеніміз, яғни ол 2-ден 1 бөлік деген сөз. Сонда 20-ны біз 2-ге бөліп, алымында 1 болғандықтан 1-ге көбейтсек 10-ға тең. Сонда жауабы сенбілікке 10 3-ші сынып оқушысы келді. Келесі Б нұсқасында жер теліміне 8 ағаш көшеті отырғызылды. Бұл барлық көшеттің 4-тен 1 бөлігі. Енді неше көшет отырғызылу қажет деп тұр. Яғни 8 көшет отырғызылса, ол 4-тен 1 бөлігі екен. Енді біз оны жалпы 4-тен 1 бөлігін тауып алуымыз керек. Ол үшін біз 8-ді 4-ке көбейтіп бөлеміз 1-ге. Яғни 32 ағаш, ол 4-тен 1 бөлігі. Енді бізге айтып тұр, енді неше көшет отырғызу қажет. Яғни 32-ден бастапқыда 8 көшет отырғызылған болса, 32-ден 8-ді алып тастаймыз, сонда 24 көшет отырғызу қажет. Келесі В нұсқасында сыныпта 9 бала спортпен шұғылданады. Бұл барлық оқушылардың 3-тен 1 бөлігі. Сыныпта қанша оқушы бар деп тұр. Яғни 9 бала, ол 3-тен 1 бөлігі екен. Барлығын табу үшін 9-ды 3-ге көбейтіп, алымындағы 1-ге бөлеміз, сонда 27. Жалпы жауабы сыныпта 27 оқушы бар. Келесі 6-шы тапсырма, ұзындығы мынадай кесінділерді сыз. 1 дециметрдің жартысы деп тұр. Жартысы деп отқанымыз ол 2-ден 1 бөлігі. Енді 1 дециметріміз ол 10 сантиметрге тең болады. Ал ол 10 сантиметрдің жарты, яғни 10 сантиметрдің жартысын табатын болсақ, онды 2-ге бөліп, алымы 1-ге көбейтеміз. Сонда ол 5 сантиметрге тең. Енді бізге айтып тұр, осы ұзындығы мынадай кесіндісін сызуымыз керек. Яғни 5 сантиметрдік кесіндісі. Біз бір торкөзді 1 сантиметр деп алатын болсақ, 5 сантиметрді 5 торкөз болады. Сонда мынау 5 сантиметрлі торкөз. Яғни әр торкөзі 1 сантиметрге тең болады. Келесі 1 дециметрдің 5-тен 1 бөлігі деп тұр. 5-тен 1 бөлігі. Яғни біз айттық, 1 дециметр ол 10 сантиметрге тең. Оның 5-тен 1 бөлігін табу үшін 10 сантиметрді 5-ге бөліп көбейтеміз 1-ге. Ол дегеніміз 2 сантиметрге тең. Оның кесіндісін сызатын болсақ, бір торкөзіміз 1 сантиметр болса, 2 торкөз сызамыз. Бұл 2 сантиметрге тең екен. Келесі 7-ші тапсырма, бізге берілген ірімшік тең бөліктерге бөлінді. Егер оның бір бөлігінің массасы белгілі болса, онда ірімшіктің барлық массасы қаншаға тең болады деп тұр. Бірінші А суретіне қарайтын болсақ, 4-тен 1 бөлік берілген, я? 4-тен 1 бөлік, яғни 1, 2, 3, 4 бөліктің 1 бөлігі берілген, ол дегеніміз 2 килограммға тең деп тұр. Енді барлық бөлікті табатын болсақ, 2-ні 4-ке көбейтіп, оны бөлеміз 1-ге. Жауабы сонда барлығының массасы 8 килограммға тең екен. Енді келесі А суретке қарайтын болсақ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бөлік берілген. 8 бөліктің 1 бөлігі 1 килограммға тең екен. Енді оның барлық бөлігін табу үшін біз 1 килограммды 8-ге көбейтіп, оны бөлеміз 1-ге. Сонда ірімшіктің барлығы 8 килограммға тең екен. Келесі Б нұсқасында бізге берілген 1, 2, 3 бөлікті ірімшік берілген, оның 1 бөлігі 3 килограмм деп тұр. Яғни 3-тен 1 бөлігі. Енді оны табу үшін, барлық бөлігін табу үшін 3 килограммды 3-ке көбейтіп, оны бөлеміз 1-ге. Сонда жауабы осы ірімшіктің барлығы 9 килограммға тең екен. Келесі тапсырма теңдеуді шеш деп тұр. Біріншісіне қарайтын болсақ, 1000 азайту x тең 35 қосу 6 көбейту 8-ге тең деп тұр. Енді бұл жерде 1000 азайту x деп жазып аламыз, 35-ті жазамыз, 6-ны 8-ге көбейтіп 48 деп жазамыз. Енді 35-ке 48-ді қосақ 83. Мына жақта 1000 саны теңдіктің оң жағына, яғни азайту көбейтеді. Сонда 1000-нан 83-ті азайтатын болсақ, бізде x 917-ге тең. Енді осы x орнына 917-ні алып барып қоятын болсақ, 1000-нан
917-ні азайтсақ 83-ке тең. Ал мына жақта 35 қосу 6 көбейту 8-ді барлығын көбейтіп қосатын болсақ 83-ке тең болады. Келесіне екінші теңдеу 81 бөлінген y тең 63 бөлінген 7. Енді 63-ті 7-ге бөлетін болсақ 9-ға тең. 81 теңдіктің оң жағына бөлігі өтеді. Сонда 81-ді 9-ға бөлетін болсақ 9-ға тең болады. Енді осы y-дің орнына 9-ды алып барып қоятын болсақ, 81-ді 9-ға бөлсек 9-ға тең, 63-ті 7-ге бөлетін болсақ 9-ға тең болады. Келесі үшінші есеп. Үшінші есеп x көбейту 8 тең 100 азайту 4 көбейту 9-ға тең. Ең алдымен көбейту амалын орындап аламыз, ол 36-ға тең болады. Сосын 100-ден 36-ны азайтсақ 64-ке тең. Енді теңдіктің оң жағында 8 саны бөлігі өтеді, сонда 64-ті 8-ге бөлетін болсақ 8-ге тең болады. Енді x-дің орнына 8-ді алып барып қоятын болсақ 8 көбейту 8 64-ке тең. Бұл жерде бірінші көбейту амалы орындалса, сонда 36-ға тең, 100-ден 36-ны азайтсақ 64-ке тең болады. Келесі 9-шы тапсырма бізге берілген. Біздің үйде Гүлжан, Меруерт және Лаура тұрады. Мен кеше Гүлжанды және Меруертті көрдім. Олардың біреуінің жасы 9-да, екіншісі 8-де. Бүгін Меруерт пен Лаураны көрдім. Олардың біреуінің жасы 10-да, біреуінікі 9-да деп тұр. Кімнің жасы кім қанша жаста деп тұр. Яғни бірінші күні Гүлжан мен Меруертті көрген, олардың біреуінің жасы 9-да болып тұр, екіншісінікі 8-де болып тұр, Ал екінші күні Меруерт пен Лаураны көрген, біреуінің жасы 10-да, біреуінікі 9-да деп тұр. Енді бұл жерде екі рет қайталанып тұрған бізде Меруерт болып тұр, Меруерт. Ал мына жаққа қарайтын болсақ, екеуінде де 9 саны бар. Сонда бізде Меруертті 9 жаста деп айтуымызға болады. Ал Гүлжанымыз 8 жаста болады, Лаурамыз 10 жаста болады екен. Сонымен бүгінгі 3-ші сынып 46-шы сабақ аяқталды. Видеоға лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.